рамканың өлшемін сіз орындау үшін мені алып аласыз. Бірінші тапсырма жібердім ғой. Бірінші соны менен жатқан аламын. Сіз соған қарап айтып тұрасыз маған өлшемді, окей? Ол үшін 70 таңдаймыз, қалыңдығын. Алдымен 25 таңдаймыз. Сыртын сызып аламыз, алдымен с линиями аламыз. Нүкте қоямыз. Айтып тұрмын. 420, 297, 420, 297, 200. Енді 0,70-ке ауыстырамыз. Ағай айтады, мынаны аласың, копировать етесің. Дұрыс па? Мен қысқа жолын түсіндім. Бірақ оны есептеу керек, да? Қысқа жолы. 20. Көріңіз, нүкте қойдым шетіне, мыняқа. Нүкте қойып қойғасын, бағыттадым оны қарай. 20 метр бастым. Төменге қарай. 297 еді ғой. 5-ні алыстаймыз. 292 принтер. 420 еді ғой. 20-ны алыстаймыз да мен жерде. 400 болды. 5-ті алыстаймыз да 395 болды. 395 принтер. Жоғарға қарай 297 еді ғой. 5 аптастайым да, 287 болады. 420-дан 20-ны аптастайым, 5 аптастайым, 395 болады. Екі принтер. Келістік? Мынау керек емес бізге. Мынау жеңілдеу ғой. Анау өшірмейсің. Копировать етпейсің, 4-тен 4 жақтан. Дайын сізге, иә? Дайын? С линиями аласыз, ұштан бастайсыз, төменге қарай 14 тересіз, интер басасыз, оңға қарай бағыттайсыз, 70 тересіз, интер басасыз, төбеге қарай 14, 2 принтер. С линиями аласыз, ұштан бастайсыз, төбеге 55, интер, 185, интер, 55, 2 интер. Копировать дейміз да, 7, біріншісі 7, интер. Бағытын көрсетіп жатыр, не қайдасы, не қайтып қалады. Бағытын көрсетіп жатыр. Екіншісі 10, ашыңыз. Екіншісі 10. Бірақ мен біріншісін жылтып жатырмын, сол үшін 17 терем, 17 интер. Келесі 23. Бірақ алдында 17 тұр, сол үшін 40 терем. Одан кейін 40-тан кейін 10 ба, 15 ба? 10 ба, 15 ба? Ашамыз. Бірінші, ең бірінші, вообще, не, семестрдің басында. Қаны? Новой, е? Новой? Основа? Бұны басындағы. Мұны 15, көріңіз бе? 15 сонда 65 болады. Ана 40 болса 55 болады ма? Ана 40 еді ғой. Оған 15 қосылады. 55. Одан кейін 65. 2 ретеңдер. Енді қараймыз. Енді жұқасын сызамыз, 25-ін. Жұқа сызық сызып аламыз. Аяғына дейін. 2 интер басамыз. Оны басамыз да. Массивті басамыз. Массив. Рядов бізде 11 санасаңыз. 11. Столбик бізде біреу-ақ өзі. Между рядами 5 болып тұр. Түсінікті, я? Бірақ мен минус 5 дейінші, минус 5. Так, окей деп көрейін. Енді
Mынау қатарды, жоқ, ол қатар емес, мынау қатарды. Не дейсің? Я, Айгерім? Дұрыс қой, 5 қатарда тұрады. Дұрыс, иә? Сосын, мынаны екеуін выделить етесіз, қараң. Ол жуанға ауыстырасыз, 0,70-ке. Енді мынау, осының тұсынан біз қазір 70-пен сызамыз. 70-ті аламыз. С линиямен аламыз. Тұсынан аламыз, тұсынан жеткіземіз берге, нүкте қоямыз, эскейппен шығамыз. Копировать етеміз. Бір шетін ұстап аламыз, 3-ке қоямыз. Енді мұның сызып алдым вертикальда, қысқағып, алдымда оны осы копировать еттім да. Ұстап алдым, 70-ке ауыстырам. Одан кейін 70 плюс 15, 85-ке ауыстырам. Одан кейін плюс 17 ма, 18 ба? 17. Сонда 70-85 плюс 17 болады. 85 плюс 17 болады 102. Енді бізге мынау сызық керек. Мына 5-ке төменге түсірдім. 5-ке түсірдім да. 5-терді тердім. Тәжірибеден сызып қойдым, метр бастым. Және мынау керек. Копировать етем. 20-ға түсірдім. 20 неде 15 беді. Қазір санаймыз. Но 5 тағы. 1, 2, 3, 15 екен. Обрезді аламыз. Алаңға шығып, оң жағын басамыз. Бұл терек емес. Мұны жылжыту керек. Бұл қалады. Қалай жылжытамыз мұны қараңыз. Разорвать в точке. Брик, вертикаль. Мұны үземіз. Үздік. Оны 5-ке жылжытамыз. Переместить. Бір басып аламыз, ұстап алып, 5 тереміз, бір басамыз. Көріңіз, дұрыс па, дұрыс емес па? Дұрыс болатын болса, енді жұқасын сызып аламыз. Жұқа керек, 20. С линиямен мына жұқасын сызып аламын, ол жерде. Бір бастым, төбесінен бастым, копировать таңдадым, ұстап алдым, 5 интер, 10, 2 рет интер. Енді жазуын жазу керек, қоя. Жазуын мынаны жазамыз. А деп аламыз. Біреуін көрсетеді. Бір бұрышын белгілейсіз. Қараң. Қарама қарсы астындағы бұрышын белгілейсіз. Шығатын. Ортасына барасыз. Таймс нейронның болады. 2 жағын жинағыңыз. Сол кезде әдем болады. Курсив тұр, мұны курсив. Так, енді қазақшаға ауысамыз. English, қазақ. Ө деген үлкен әріп. Механис. Ө, З, Г. Нүкте керек, нүкте қойдым. Осыны жазып болғасын, окей дейсіз. Барлық жазулар осымен әрқайсысы жеке-жеке тартылады. Сөйтіп, мына жердегі мұны мысалы не жазылады қазір? Бірінші тапсырма бойынша қазір мынаны жазып берейінші сізге. Мынаны жазып қой. Бұл 7 болады. 7 биіктігі ортасына кетеді. Болды. Енді бастаймыз жазуды. Есіңізде болса. Қазақшаға ауысу. Оңтүстік Қазақстан зерттеу университеті. Интервал жібересіз. Бұл тапсырма 02-01 нұсқаңыз неше? 28 интер 001 интер КС. Окей дейсіз.
Енді осыны аласыз да, копировать етесіз. Копировать дейсіз да, мына жақтан аласыз да, төбеге апарасыз. Мына бастап, мынаның төбесіне апарасыз. Ескеппен шығасыз. Үстінен басамыз. Ол жағын басамыз. Редактированиеміз таңдаймыз. Выделить етеміз. Сары болды. Беске ауысамыз. Беске. Окей дейміз. Төбесінен басамыз. Оң жағын басамыз. Повернуть дейміз. Нүктені қойып аламыз да. 180 тереміз. Enter басамыз. Төңкерілді. Переместить етеміз. Төңкерілді. Тоңқайып тұр, тоңқайып тұр. Болды. Түсінікті ғой, Сохранить етеміз. Рамадан, бұштамадан, жазуын толтырасыз, өзіңізде. Бұл тапсырмаңыз.